Қалайсыңдар, достар? Сіздермен мен Жайсик. Достар, мен бүгін сіздерге төрт топ сеттерді көрсететін боламын. Топ болмаса да, нормальный сеттерді көрсететін боламын. Ал онда, короче, достар, міне, біздің бірінші сетіміз. Ол мынандай қыламыз. Бірінші сет ол міне мынандай. Қазір көрсетемін. Басына дым кимейміз, бүйтеміз. А басына, иә, Алоктың өзінің несін қоямыз и мына диско дегенді қоямыз, мына. И міне, достар, осыған ал 1-ден 10-ға дейін, 0-дан 10-ға дейін оценка беріп кетіңіздер. Комментарияға 0-дан 10-ға дейін оценка беріңіздер. Ал онда келесі, біздің келесі сетіміз ол міне мынандай болады. Короче, басына мынаны кигіземіз, қазір мынаны кигіземіз и үстіне мына түрме бар ғой, соныкін кигіземіз. Бұтына міне мынаны кигіземіз и содан кейін аяғына осыны кигіземіз. Міне, достар, нормально бұл да. 0-дан 10-ға дейін оценка беріңіздер. Ал бізде үшінші сет ол мынандай болады. Басын аламыз, міне, мынандай. Мына шашты білесіздер, халявада берді. Содан міне мына жетон ФФ деген мынаны қоямыз и содан кейін мынаны білетін шығарсыздар, осыны қоямыз. Короче, міне, достар, осыған да 0-дан 10-ға дейін оценка беріңіздер. Ал үшінші сетімізге кеттік. Достар, біздің үшінші сетіміз ол менің өзімнің сетім, өзіме қатты ұнайтын сет. Міне, мынаны кигіземіз. Базар ғой, мынау да болады екен, иә, қараңдар. Бірақ чуть чуть маған не сделай. Короче, бүйтеміз. Міне, достар, менің өзіме қатты ұнайтын сетім. Осыған да 0-дан 10-ға дейін оценка беріңіздер. Достар, осымен біздің төрт сетіміз аяқталды. Видеоны лайк, комментария, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Басқа да достарыңға жіберіңдер, осы сеттерді қайталап көрсін. Давайте.